облыстыққа келіп емделу керек болатын болса, сол жердегі амбулатория немесе емханадан направление алу керек. Дәлелдейтін құжат болу керек. Сол кезде еркін өтуге болады. Енді бұл жерде тағы қосып кететін жағдай, сол емге баратқан адам қана өту керек. Иә. Мысалы үшін нағыз адам жүре алмайтын не адам болмаса, емге баратын адам. Еріп баруға болмайды жандай ішін. Бала болса ата-анасы болады ғой. Если по медицинским показаниям сопровождение не показано, то человек, заболевший, должен передвигаться один. Үш адам, төрт адам болып больницаға баратырмыз, мына кісіні апаратырмыз деген болмайды.